Üçün üç türlü adamın namazı yok degen. Ang duşu, saudager, su tasuşu deydi. Bu bayağı da 14 asır bunun aytılıp etken nerse. Kim der dese, ang duşu degen namazında turup, namazında turup. Jan jakta kim ne istep jatır, kim kirdi, kim keldi, kim nemen aynalısı jatır, namazında turup, bakılap duratın, jan jan bakılap duratın adamda ang duşu deyip aytadı. Ғалымдар айтқан, кім намазда тұрса, бір адам кірсе, есікті ашып. Егер мынау адам соның кім екенін біле алса дейді, сондай жағдайға дейін жетсе, оның намазы жоқ деген. Түсіндіре алдым ба? Ол адам не үшін оның кім екенін қалай білді? Өйткені ол уже ойланды ғой. Мынау кім деп ізденді ғой. Сөйтіп даусынан таныды, не болмаса бір іс-қимылынан, әрекетінен таныды да, оның кім екенін білді. Демек ол не істеді? Ол намаз тастап, ана адаммен айналысып кеткен болатын. Екіншісі саудагер. Саудагер деген кім десе, намазында тұрып, дүниеге беріліп кететін адам деген. Бірақ біз бұл жайлы айттық, дүниені ойламайтын адам емес. Бізде проблема ойламау емес, ой келе береді. Біздің проблема соны до конца алып кетпеу. Соңына дейін апарып, ассалам алейкум деген кезінде атаплененді бітіріп, паровойды су құйып, от жағып, үйді жылтып шығып кетпеу керек намаздан. Басында атапление ойынға келген кезде оны шығарып тастау керек, мен намазда тұрмын деп та. Үшіншісі су тасушы, бізге керегі осы тақырып. Су тасушының намазы жоқ деген. Су тасушы деген кімді айтады? Кезінде гастроэнтер айтқандарды айта ма? Кімді айтады су тасушы деп? Бүкіл зәр шығаратын адамды айтады. Зәр шығаратындардың бәрін. Сүйтсек қараңыз, денсаулық бірінші тұрады, аманат. Намазда тұрған адам үлкен дәрет қыштаса ол басқа. Бірақ кіші дәрет қатты қыштайтын болса, ол адам намазын оқымайды, бірінші барып дәретін алып келеді. Не үшін десеше, өйткені кіші дәреттің қыштауы деген сөз, қуық толды деген сөз. Ары қарай асқаннан кейін су, артық су пайда болғаннан кейін істейді, ол қыштайды ғой. Оны сен артқа әр қайтарған сайын, банкіде орын жоқ қой, ол бүйрекке қайта береді екен. Әр қайтарған ол бүйрекке тарқа, денеге тарқай береді екен де, бұл у. Сол үшін...